Тақырыпты жалғастырамыз. Қазақстан Республикасы бас прокурорының 2022 жылғы 14 желтоқсандағы 175-6 бұйрығымен кіші әділет кеңесшісі Жақсыгелді ұлы Смағұл Хасниязов Бейнеу ауданының прокуроры лауазымына тағайындалды. Смағұл Хасниязов 1985 жылы 31 қаңтарда Ақтау қаласында дүниеге келген. 2009 жылдан бастап прокуратура органдарында жұмыс бастаған, мамандандырылған табиғат қорғау прокурорының көмекшісі, Ақтау қаласы прокурорының көмекшісі, облыс прокуратурасының басқарма прокуроры, басқарма аға прокуроры сондай-ақ Маңғыстау ауданы және мамандандырылған табиғат қорғау прокурорының орынбасары болып жұмыс істеген.